Алматыдағы бүліктен зардап шеккен кәсіпкерлерді қолдау шаралары қалай жүргізіліп жатыр. Бүгінде нақты қанша кәсіпкерлік субъект көмек алып үлгірді. Кәсіпкерлерді ендігі алаңдатып отырған мәселене және қаржы министрлігі аталған кәсіпкерлерге қандай жеңілдіктер ұсынуда, дәл осы жайында айтатын боламыз. Өздеріңізбен бірге әдеттегідей Мейрам Гүлмәдәлі және басты тақырып. Бізбен тікелей байланысқа шығып тұрған қонақтарымыз таныстыра кетейін. Айнұр Сартаева ханым, мемлекеттік кірістер комитеті басқарма басшысының орынбасары және Мақсат Сералы, атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы Алматы қалалық филиалының өкілі. Қайырлы кеш деймін өздеріңізге. Мақсат, өзіңізден бастағанымыз жөн шығар. Енді кәсіпкерлер палатасына біздің білуімізше осыған дейін де біраз азаматтар хабарласқан болатын. Қазіргі күні нақты қанша кәсіпкер хабарласып үлгірді және қаншасына көмек көрсетіп үлгірдіңіздер? Мәлімет бере кетсеңіз. Рахмет. Қазіргі таңда жалпы тізім бойынша бізде 1600-ға жуық, яғни кәсіпкер қазір таңда зардап шеккендігі анықталды. Бұл қазір таңда Алматы қаласында өңірлік комиссия құрылды және аудандарда, бізде 8 ауданда жұмыс топтары құрылған болатын. Сол жұмыс топтардың өкілдерінде қазір таңда әкімшіліктен, атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасынан, басқа да құзыретті органдардан және мынау оценка, аудит жүргізетін компаниялардың өкілдері қосылып, ауданымыздағы барлық зардап шеккен субъектілерге, яғни қазір таңда барып, олардың тарапынан шығындарды есептеу жұмысы жүзеге асып кетті. Өздеріңізге белгілі, кешеде Алматы қаласы әкімдігінде, яғни жұмыс тобы комиссия құрылды және де бірінші жиыны өтті. Бірінші жиын бойынша, яғни Инфо Қазақстан сайты арқылы, яғни сол өзінің қаражатын қайтаруға өтініш берген азаматтармен саны қазір таңда 300-ден асып кетті. Енді қазір таңда Алматы қаласында Инфо Қазақстан сайты арқылы осы өзінің шығындарын қайтару бойынша өтініш қабылдау жұмыс жасап тұр, әлі күнге дейін жасап тұр және де құжаттарды реттеу мәселесі толыққанды қарастырып жатыр. Енді аудандағы, қаладағы жұмыс топтары Алматыдағы нақты қазір таңда қанша зардап шеккендігін анықтап жатыр. Енді қазіргі біз мағлұматтарға сүйенетін болсақ, ол қазір таңда 70 миллиард теңгеден асқан болатын. Енді ең негізгі зардап шеккен бизнес өкілдері бұл бізде алып сату орындары, яғни 1500-ге жуық кәсіпкер, одан кейінгі мынау екінші деңгейлі банктер, логистикалық және қоғамдық тамақтандыру. Түсінікті. Қараңызшы Мақсат, осы уақытқа дейін біз кәсіпкерлер палатасы өкілдерімен сөйлескен кезде негізгі мынандай мәселені көтерген едік. Ол бірінші болып шағын бизнес өкілдеріне, микробизнес өкілдеріне келтірілген шығынның көлемін қайтару деген мәселе. Себебі өзіңіз білесіз, негізінен зардап шеккен ірі кәсіпорындар, мысалы Магнум желісі деген сияқты, сауда дүкендер желісі деген сияқты. Осы мәселе бойынша жаңа өзіңіз айтып өткен 300 кәсіпорынның ішінде қаншасы микробизнеске жатады? Енді қазіргі таңда Инфо Қазақстан сайты бойынша тек қана шағын және орта бизнес өкілдері қабылданып жатыр. Яғни ірі бизнес қазіргі таңда өтініш қабылдамайды. Өйткені бізде қазіргі таңда берілген, бекітілген механизм бойынша үш яғни ақша жүйесі асылып жатыр. Біріншісі ол, яғни сіздің ғимаратыңыз зардап шеккен болатын болса, екіншісі яғни сіздің кәсібіңіздегі құрал жабдықтар, жиһаз зардап шеккен болса, оның орнын толтыру. Үшіншісі, яғни сіздер тауар айналымы жоғалса, яғни іштегі тұрған тауарыңыз ұрланса, немесе жанып кетсе, немесе ақша ұрлық болатын болса, яғни осы үш мәселесі бойынша қазіргі таңда шағын және орта бизнес субъектілері ғана беріле алады. Сіз айтып кеткен Мира ханым, ірі кәсіпорындарға әлі механизм бекітілген жоқ және бұл компаниялардан өтініш беру әлі басталған жоқ. Тамаша. Біз қуаныштымыз. Расында шағын бизнес өкілдерінің шығыны қайтарылып жатқанына. Тағы бір мәселе ол қаржы министрлігі тарапынан беріліп жатқан мүмкіндіктер, осы жағдайға байланысты. Айнұр ханым, ол қандай мүмкіндіктер, механизмі қандай, бұған қол жеткізудің нақтылап айтып өтетін болсақ? Жалпы 5-19 қаңтар аралығында техникалық қате танылды. Оның нәтижесінде салық төлеушілер электронды шот фактураларды қағаз түрінде жазып беруге мүмкіндік алды. Бұл ретте айыппұл санкциялары қолданылмайды. Және сонымен қатар еліміздегі ахуалды тұрақтандыру мақсатында кәсіпкерлерді қолдау үшін бақылау шаралары тоқтатылды уақытша. Яғни мемлекеттік кірістер органдары басталған және бастама жасаған салықтық кедендік тексерулерді
бірінші ақпанға дейінгі мерзімге тоқтата тұрды уақытта, және оны кейінге қалдырды. Сонымен қатар мемлекеттік кірістер органдары жаңадан салық тексерулерді жүргізбейді осы уақыт аралығында. Сонымен қатар камералдық бақылауға байланысты хабарламалар жаңадан шығармайды бірінші ақпанға дейін. Түсінікті. Яғни бірінші ақпанға дейін салықтық органдардың тарапынан тексерулер болмайды, иә? Бұл барлық бизнес өкілдеріне қатысты ма? Шағын, орта, ірі барлығына бірде, иә? Жоқ, бұл барлық бизнес субъектілеріне қатысты әрине де. Және қосымша құн салығына қатысты тағы да жаңалықтарыңыз бар екен, иә? Ол камералды бақылауға байланысты. Түсіндіріп айта кетсеңіз, кімдер қол жеткізе алады бұған? Қосылған құн салығына қатысты. Есті дұрсы ба? Қосылған құн салығына байланысты салық төлеушілерді оңайлатылған тәртіппен жабу туралы айтсаңыз, онда шын мәнінде 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап қосылған құн салығын төлеушілерді оңайлатылған тәртіппен жабуға болады. Яғни егер де 3 жыл ішінде ешқандай да жұмыс жасамағаны көрінсе, онда камералдық тәртіппен, яғни тексеру жүргізбестен осындай салық төлеушілердің қызметін тоқтатуға болады. Ал банктік есепшоттарға қатысты қандай жаңалық? Банктік есепшоттарға қатысты? Иә, былтыр 2021 жылдың 1 шілдесінен бастап бізде өзгеріс енгізілген болатын, яғни 6 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде егер де салық берешегі болса, салық төлеушілердің, яғни бұл заңды тұлғалар және дара кәсіпкерлер, онда олардың банктік есепшоттары жабылмайды. Тек, яғни биылғы жылы 18 мың теңгеге келеді, 6 айлық есептік көрсеткіш 18 мың теңгеден асса, қарыздар тек сол жағдайда ғана бет есебі жабылады. Сонымен қатар биылғы жылдан бастап, 1 қаңтардан бастап, 2 теңгедегі банктерге қосымша құқық берілді, яғни олар егер де дара кәсіпкерлер, заңды тұлғалар өздерінің салық қарыздарын толықтай төлегенін көрсе, яғни оларда есептен құруға мүмкіндік бар, онда салық органынан тиісті хабарды алмай ақ өздері аша алады бет есеп. Бұл жаңа салық кодексінің енгізілуімен де тікелей байланысты, иә? Біз өзіңізбен студиямызда бірнеше рет талқылаған болатынбыз. Дегенмен ескертіп айта кетейік, кәсіпкерлерге ол шағын көліктер, жүк көліктеріне қатысты енгізілген өзгертулер, мен білуімше, ол осы жаңа салық кодексіне байланысты қазір жүзеге асады. Және екінші мәселе, өзіңізбен бірнеше рет талқылаған кәсіпкерлердің, яғни жеке кәсіпкерлердің аударымдарына қатысты, иә, қандай өзгерістер бар нақты осы жаңа салық кодексіне байланысты? Біріншіден, бұл салық кодексі жаңа кодекс емес, тектен енгізілген өзгерістер енгізілген. Жалпы жеке адамдардың салықтық аударымдарына ешқандай салық салынбайды біріншіден. Тек қана ол кәсіпкерлерге қатысты, яғни кәсіпкерлерге қатысты мобильді төлемдер деген жаңа ұғым қолданысқа енгізілген болатын. Яғни кәсіпкерлер белгілі бір тауар сатқаны үшін немесе бір қызмет түрін өткізген кезде ол үшін ол мобильді аударымдар емес, мобильді төлемдер арқылы төлем қабылдау қажет. Және сол үшін міндетті түрде бақылау кассы машинасын түбіртегін беріп отыруы қажет. Тек осы ретте ғана өзгерістер енгізілді. Ал жаңағыдай жаппай барлығы жеке адамдардың туысқандарының арасында, бауырларының арасында болып жатқан мобильді аударымдарға ешқандай салық салынбайды. Аталған аударымдарды есептеу бойынша механизмдер бекітілді ма? Сіздер айтып едіңіздер, 22 жыл бекітіледі деп, иә? Жоқ, әзірге ол механизм бекітілген жоқ. Жоба бойынша қазір екінші деңгейдегі банктермен талқылау жұмыстары жүргізіліп болғаннан кейін ол міндетті түрде жалпыға бірдей осы ашық нормативтік актілерге орналастырылады ол жоба. Жоба бойынша егер де бір жеке адам, жеке адамға бір айда 100 әртүрлі адамнан ақша аударымдары кепті, және бұндай үдеріс 3 ай қатарынан қайталанса, сол жағдайда ғана ол адамдарға қатысты сұрақтар туындауы мүмкін.
және онда да жаппай бірден салық төле немесе саған айыппұл саламын деген бұл жерде ешқандай мақсат жоқ. Жеке адамдар осындай хабарлама немесе хат алғаннан кейін салық органдарынан сол кезде өздерін сондай мағдай түсіндіре алады. Яғни онда да жеке адамдарға қатысты бұндай үдеріс 2025 жылы ғана енгізіледі деп жоспарлануда. Ол жалпыға бірде декларация болып енгізілуімен байланысты. Түсінікті. Мақсат, осы жерде сұрай кеткім келеді. Енді кәсіпкерлердің тарапынан өзіңіз байқап отырған шығарсыз, әсіресе шағын және орта кәсіп иелерінің тарапынан Атамекен кәсіпкерлер палатасына айтылатын сын көбейді, иә? Негізгі сынның басым бөлігі, мысалы, қаржы министрлігінің тарапынан салық кодексіне енгізіліп жатқан өзгерістер, басқа да заңнамаларға енгізіліп жатқан өзгерістерді, өзгерістер алдымен кәсіпкерлер палатасында қоғамдық талқылаудан өтеді, кәсіпкерлер палатасының батасын алады бір сөзбен айтқанда. Сәйкесінше кәсіпкерлер палатасы заңнамаға енгізілген өзгерістер егер тиімсіз жұмыс істейтін болса, онда жауап кершілікті жаңаға атқарушы органдармен бірдей бөлісу керек деген мәселе, иә? Осыған қатысты сіздің айтар уәжіңіз бар ма? Расында көзқарасыңыз қалай аталған мәселеге қатысты? Енді Мира ханым, өздеріңізге белгілі, қазіргі таңда кәсіпкерлікке байланысты бүкіл заңнаманың барлығы тікелей, яғни жұмыстық топ құрылады. Жұмыс топ құрылған кезде міндетті түрде бұл жерде, яғни қазіргі таңда өзгертулерге Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының өкілі міндетті түрде қатысады. Және де ол өкілі қазіргі таңда біз аудан аймақ бойынша немесе орталық біздің аппаратымызда ол заң толыққанды талқыланады кәсіпкерлермен түгелдей. Яғни ол тарапта жұмыстар жүргізіліп жатыр. Енді ол біздің күнделікті атқарып жатырған ісіміз, жұмысымыз. Сондықтан бұл жерде кез келген жағдайда үкімет болсын немесе жанында екінші қаржы орталықтары болсын, бұл жермен белгілі бір заң ұсынған кезде, үкіметтің өзі заң қабылдаған кезде міндетті түрде жұмыс тобы құрылады. Ол жұмыс тобының ішінде, яғни біздің Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының өкілдері бар. Және ол өкілдер ол болып жатқан өзгерістерге сәйкесінше біз жергілікті аймақтарда, яғни кәсіпкерлермен біздің аймақтық орталықтар бар, жаңа біз өкілеттік бар, ол жерде толыққанды талқыға түседі. Талқыға түсіп барып, яғни орталық аппаратқа біздің ұсыныстарымыз жеткізіліп, ол жерде толыққанды жинақталып, ары қарай қайтадан үкіметке жеткізіліп жатады. Яғни бұл тарапта біз айтамыз, қазіргі таңда толыққанды жұмыстар атқарылып жатыр. Иә, расында кәсіпкерлер палатасы осы Алматыда қаңтарда оқиға орын алған кезде оперативті түрде желіні іске қосып, кәсіпкерлер тіркеуді бастап және мемлекетке кәсіпкерлердің мүддесін қорғау мақсатында бірнеше ұсыныстар берді, иә? Енді тағы бір мәселені нақтылай кетейік. Жаңа сіз айтып өттіңіз, қабылданып жатқан, палатаға қабылданып жатқан өтініштер, иә? Қай негіздегі қаржыдан шығындар өтеледі? Бұл мемлекеттік қаржы ма, әлде кәсіпкерлер палатасының негізінде құрылған қордың бірлігіміз, қалай еді, күшіміз бірлікте, иә, күшіміз бірлікте қорының қаржысының есебінен жабыла ма, қандай негіздегі қаржыдан? Ендігі тарапта біз білеміз, қазіргі таңда кәсіпкерлерге ең тиімді нәрсе бұл уақыт үнемдеу, яғни жылдам ретте қазіргі таңда қаражат табу. Қаражат табу үшін қазіргі таңда ең бірінші механизмнің бірі бұл бізде жергілікті бюджеттен бойынша бекіту. Өйткені қазіргі таңда біз жаңағыдай қорлар, күшіміз бірлікте немесе тағы да республикалық қорларды алып қарастыратын болсақ, ол жерде бірнеше этаптардан өту керек. Ол жерде арнайы өзінің қазіргі таңда білеміз комиссиясы құрылу керек, ол жерде арнайы өкілеттілік құру керек. Ол былай айтқан кезде заңдық формаға әлі ең толыққанды енген жоқ. Және де ақшаны кәсіпкерге қайтару процесі ол жерде ұзап кетуі мүмкін. Сондықтан қазіргі таңда өтініш қабылданып жатқан кәсіпкерлердің ең негізгі қаржыландыру көзі ретінде бұл республикалық және жергілікті бюджет бекітіліп отыр. Түсінікті. Ал енді күшіміз бірлікте қорының негізінде қаржыландыратын кәсіпкерлер. Яғни мен сұрағым келгені, кәсіпкерлер мәселен, келтірілген шығындарын мемлекеттік жергілікті бюджеттен қайтарып алатын болса, онда қордан да қосымша қаржалама, әлде тек қана бір рет сол шығынын алу мүмкіндігіне, қайтару мүмкіндігіне ие ма? Қазіргі қарастырылған механизм бойынша, иә. Енді бұл механизм нақты қаржыландыру бойынша қазіргі таңда механизм толыққанды бекітілген жоқ. Қазіргі таңда бізге белгілі, бұл қазіргі таңда кәсіпкерлердің шығындарының барлығы, яғни республикалық немесе жергілікті бюджеттен
бекітіледі. Одан кейінгі мәселелер қазіргі таңда әлде кәсіпкерлерге бөлінетін көмектер көп қой. Ол жерде жаңағыдай несиелендіру болу керек, немесе төмен несиелі қаржы жаңағыдай құралдары, программалары ұсынуы мүмкін деген секілді. Сондықтан әзіргі уақытта бүкіл шығындардың барлығы жергілікті бюджеттерге жатып тұр. Бұның себебін жаңа мен түсіндіріп айттым, өйткені біздің қазіргі таңда қорлар үлкен әлі жүйеден өту керек, одан кейін бюрократияны біз қазіргі таңда көбейтпеуіміз керек. Ең қысқа жолы қазіргі таңда кәсіпкерге тез оңтау үшін ол нақты жергілікті әкімшілік бойынша, яғни қазіргі таңда ақшаны қайтару. Түсінікті. Айнұр, алып қосарыңыз бар ма? Иә, мен алып қосарым. Осы қазіргі уақытта жұрттың бәрін айтып жатқан Қазақстан халқына қоры бойынша мемлекеттік кірістер органдары тарапынан, сонымен қатар ұлттық экономика министрлігі тарапынан осы қорға аударымдар жасап жатқан бизнес субъектілерін ынталандыру мақсатында осы аударып жатқан аударымдарының бір пайызын осы салық төлеушілерге салық есептеу барысында жеңілдіктер жасау қарастырылуда. Сонымен қатар осы көмекті алған бизнес субъектілер немесе азаматтарға да қатты бұл жерде табыс туындайды. Яғни оларда табысты автоматты түрде салықталуға жататын болып кетуі мүмкін. Сол үшін осыларға қатысты да салықтан босату бойынша әртүрлі шаралар қарастырылып жатыр. Түсінікті. Жақсы, көп рахмет. Өздеріңізге біраз ақпарат бердік. Мүмкіндігінше тағы да бұл мәселені талқылайтын боламыз. Алтын уақыттарыңызды бөліп қатысқандарыңыз үшін алғыс білдіремін. Ал ардақты ағайын, біз өздеріңізбен келесі жүздескенше қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.